Бұл тұрақтың аумағы 12 сотықты құрайды. Оны мұндағы фитнес-клуб директоры жалғалып отыр. Спорттық мекемеге келетін тұтынушылардың ыңғайлылығы үшін абаттандырылып, қоршалып та қойған. Тіпті арнайы тұрақты қорғайтын қызметкер де жұмыс істейді. Тұрғындардың сөзінше, клиенттерден басқа жүргізушілердің көлігін қою үшін ақша талап етілген. Түндегі ақы көлемі 200 теңге болса керек. Алайда тұрақтың иелері ол жайында білмепті-міс. Поставили определенного человека, парня, который просто смотрел за их машинами. И они сами символически ему сами выплачивали эти деньги. Эта деятельность как-то была зарегистрирована? Эта деятельность не была зарегистрирована. Потому что как бы это было. Ну, этот парень стоит не от нас, он стоит сам. Ну, эта земля ваша, как он может стоять сам? Ну, это на добровольческих условиях было сделано. Күніне мың адам келетін фитнес-клубқа бұл орын тарлық ете бастапты. Сол себепті оның иелері тұрақтың аумағын ұлғайтпақ болған. Ол үшін балалар алаңын сүріп, көлік мекеніне айналдыруды көздеген. Тұрғындардың шамбайына тигенде осы жағдай. Жақын маңдағы төрт үйдің балғындарының бос уақыт өткізетін орны бұзылады деген естігенде, оны болдырмау үшін қолдарынан келген амалдың бәрін жасапты. Жуырда шағымын Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдауында Алматы қалалық филиалы төрағасы Бауыржан Байбекке бұл мәселені шешіп беруді сұраған. Міне өтініш ескерусіз қалмады. Шлагбаум алынып тасталып, тұрақ қызметкеріне арналған дүңгіршек те сүрілді. Қала әкімі Бауыржан Байбекке тұрғындардың алғысы шексіз, себебі балаларға арналған жалғыз орын алынып тасталса, олардың бос уақытын өткізетін жер қалмайды. Барлық шара жедел атқарылды, енді көлік қоятын жеріміз де бар. 10 июня. Бұл мәселені жан-жақты қарап, балаларды ойын алаңынан айыру дұрыс болмайды деп шештік. Сондықтан 10-шы маусымда шыққан қаулыға сәйкес шлагбаум мен тұрақ қызметкеріне арналған орынды алып тастадық. Қала әкімінің қаулысына сай тұрақ иесіне жер пайдалану құқығын тоқтату туралы шешім шықты. Сондай-ақ алдағы уақытта да бұл іс қала әкімдігінің бақылауында болады. Ал орташа есеппен 30 көлікке шақталған орынның қожайыны ары қарай істі жалғастыру үшін сотқа жүгінеміз дейді. Перизат Көмекбайқызы, Ғибрат Бақаев, Алматы телеарнасы.